Уәделескен жерге келіп тұрмын, сыр мұрда. Тауар қайда? Көлікте. Бәке, ақыры келіп құлағын екес. Менің бір-екі сауалыма жауап беріңіз. Ә, маңға, не оттап тұрсың сен? Бәкенің сенің сұрақтарыңа жауап беріп тұратын уақыты жоқ, ұқтың ба? Тыныш, қойсын сауалдарын. Ал қой сауалдарында, тезірек. Уақытым тығыз. Тауарды алысып кетуім керек. Мына үйді не үшін өртедіңіз? Осы сұрағыма жауап беріңіз. Ей, боқ мұрын, сен оны әлі ұмытпағансың ба? Мен сен үйінде әте өртеген жоқпын. Мен сен өзінде кіммін деп тұрсың? Мен оны құн сұрайтын. Боқ мұрын, егер сен мені жайғана алдағын келісіне қатты қателесесін. Мен сенделерін талайын көрдім. Сондықтан алған нәрсеңді жақсылықтың орнына қой. Қоймайды екенсің. Жігіттер, кеттік. Мұрынды бет қылайын ба? А? Араластайын деге. Бәке, бұл үйі менің үйім болады. Міне, қазір жанында тұрмыз. Сол сәт есіңізде шығар, я? Ей, Сүмілек, мен саған тағы да айтамын. Сенің үйіңді мен әдей өртеген жоқпын. Ол оқыстың болған оқиға. Мен жоспарымда болмаған. Білесірім. Көл басқанға бір тосқан деген осы. Қылмыстың өтеуі жаза. Бәрінен де соңы болады. Рахмет, дос. Бұл қанішерлер түрменің түбінде жүрі керек. Олар менің анамды тірідей өртеп жүрді. Жалыстар. Болды, сабыр. Өткенске өкінбе. Сенің болашақ өмірің өз қолыңда. Рахмет, дос.
Сырым, жақында тергеу жұмыстары басылады. Сен де жауап алатын болады. Иә. Қолыммен істегенімді мойнымен көтеруге дайынмын. Және маған қатысты сұрақтарға да жауап беруге дайынмын. Дұрыс. Бәрі өз айтқанымдай болса, жазаңның ауырлығын жеңілдетуге септігі тиіп қалар. Енді түзеу жүріп, түзеу тұру керек. Дос, саған көп рахмет. Алғысым шексіз. Алғышым. Көп рахмет. Сен болмасаң, мен бұл сапарға қадам басар мен бас келдім. Қасым, саған да көп рахмет. Мен сенің арқаңда көп нәрсе үйрендім. Сен нені айтып тұрсың? Картастан түсінді ме әлде үңгірде түнеуді ме? Бәрі бар. Құрсын, бәрі артта қалды. Соны айласам, үлкен келеді. Сенің «Парындар» деп шатырдан ат шыққаның әлесінде. Сен сол кезде аттың дыбысынан шошыды бар деп басқан әрселен бұл? Мә, мен сол кезде қатты қорқып кеттім ғой. Шошқа ма, қабан ба деп ойлап қалдым, бірақ ат деп мүлдем ойлаған жоқпын. Ойлап қарасам, бір сапардың өзінде талай өлім аузынан аман қалыппыз ғой. Сондай кездерде сен менің құтқарушым болдың. Сол үшін саған алғысым шексіз. Жұлдыз, сен маған топтағы жай қыз емессің. Түсінесің бе? Қалай айтсам екен? Мен бұрын ойлайтын ғой, көп нәрсе білем деп, сөйтсем түкте білмейді деп, оған осы жолы көзім анық жетті. Жұлдыз, мен бұл сапардан көп нәрсе үйрендім. Және өндірістік тәжірибеге барғаныма еш өкінбеймін. Мен де еш өкінбеймін. Осындай сапарымыздың аясында сен сияқты адал дос тапқаныма өте қатты қуаныштымын. Мен саған бірдеңе айтайын деймін де, бірақ әлі ерте ме деймін. Айтуға оқталамын да, бірақ сәт түспей жүр. Қасым, айтшы. Мүмкін сәт түскен кітап. Сен маған осы уақытқа дейін досым болдың. Енді мәңгілік серігім болуға қалай қарайсың? Сен сондай ақылдысың және жомартсың. Біз болашағымызды болжай алмаймыз ғой. Дегенмен де өз махаббатымыз үшін соңына дейін күресуіміз керек. Марат, Мұхит, сендерге бір тапсырмам бар. Бүгін таудың басына үлкен шатыр құрып, өндірістік тәжірибеміздің аяқталу құрметіне кеш ұйымдастырайық. Соны сендер қолдарына алыңдаршы. Болды апай, бір ауыз сөзіңіз мөлдіреген көзіңіз ғой. Онда мен концерттік бағдарламаны қолға алайын. Ал Мараттар болса, басқа нәрселерді реттесін. Иә. Онда дайындықты тезірек бастайық. Айтпақшы, сіздерге осы қандай әндер ұнайды? Халық әндері ма, хип-хоп па, кю-поп па, қандай? Енді кеште ағайлар да апайлар да болады ғой. Сол үшін репертуар көп болу керек шығар, қандай ән болса да. Жадыр апай, сізге қандай әндер ұнайды? Маған ба? Маған сол халық әндері ұнайды.
Одан кейін Нұрлан Өнербаевтың, Рамазан Стамғазиевтың. Сосын біздің кезімізде хит әндерден Веромбек Беспаевтың әндерін айтты. Нұрлан мен Мұраттың әнін айтты. Содан кейін Мадина Садуақасова, Қайрат Нұртас, Нұрболат Абдуллин. Негізі заманауи хит әндерді де тыңдай беремін. Енді сізге бір кеште мына әншілердің әндерін бәрін орындап беремін деп айта алмаймын, бірақ сіз үшін тырысып көрейік. Ал мына әнші қараңыз. Бұлттанып тұрып күндей күлемін, дос пен дұшпанға бірдей тілегім. Бір жауым менің болмаса егер, көп досым барын білмейтін едім деген. Браво, Мұхит. Талабыңа нұр жаусын. А, айтпақшы. Стефаниді жандарына қосып алыңдаршы, оның ұйымдастырушылық қасиеті өте жоғары. Жақсы болды, апай. Кештің жақсы өтетініне уәде береміз. Болды. Ал, іске кірсіңдер. Бәрі дұрыс па? Көңілімен жоқ қой. Я, бәрі дұрыс әке. Жұмысымда бір шаруалар шығып қалып еді, соны уайымдап жүр. Алло, бәке, ассалаумағалейкум. Я, бәке, осы жолы өзім ілесіп барам. Я, бәрін қадағалаймын. Жақсы, сау болыңыз. Досым, қалайсың? Я, сенмен бірге ақылдасатын бір шаруам бар еді. Сенің салаңға қатысты. Я, ертең ауылға барам. Келген соң хабарласам, жақсы? Жарайды. Шешілетін шаруа шығар? Білмеймін. Шешілет деп үміттенемін, бірақ оған уақыт керек. Сенің мәселең бойынша бір жаңалық бар. Ол іс біз ойлағандай оңай жұмыс болмайды. Шешуге бола ма? Я, енді қолдан келгенше бәрін істейміз ғой. Бірақ заң бәрімізге ортақ екенін ұмытпау керек. Сосын жауапкершілік мәселесін де ұмытпаған дұрыс. Ассалаумалейкум. Жүр, отыр. Заманның қозысымен баяны, көрігенімен жібегі, шап! Еңілігімен кебегі. Отырған орындарың жайлы болсын, бақаваттарың баянды болсын. Фейт, фейт, тіл көзден сақтасын. Фейт, фейт. Дәл осы кезде қозы баянына қарап, өзгеден де ең солу, өмірлік дос ең солу, өзім сүйіп ұнатқан. Бәрінен де сен сұлу, сен сұлу. Деп айтпайсың ба, бәрін үйретін өз саған, ә? Жігіттер, шын ниеттеріңе рахмет. Біз де сендерге бақытты ғұмыр тілейміз. Солаймыз бір жұлдыз. Әрине, осы екеуіне бір-бір құрбымның басын айналдырып бермесем. Түф, жұлдыз, осы неге ертерге айтпайсыңдар? Солай айтам. Неге ертерге айтпайсың? Осы екеуің қалжыңдарың бітпейді, ә? Енді бізді тез-тез құрбыларыңмен таныстырып, ойдап қой жүрміз ғой. Иә, иә. Жүріңдер. Сенімен көптен бері сөйлесе алмай жүрдім. Сен осы тезірек үйленсеңші. Қашанғы жүре бересің бүйтіп селтіңге. Ертерек менде немере сүйейін.
Әке әлі ерте ғой. Оның үстінде мына мәселелерім шешіп алуым керек. Дені дүзі қызда жоқ. Қайдағы ерте? Сенің ана класстастарың баяғыда үйленген. Қыз деген толып жатыр. Сен болсаң жүрсің әлі селтеңдеп. Біз деген дүзі немере сүйікті? Жарайды, жарайды. Жақында алып керек. Міне үсті әкеңді бір қуантып көйсіз. Менің инста достарым, сендерге менің офлайндағы достарымды жеке-жеке таныстырып өтейін. Міне, мына жігіттің есімі Марат, өзі сондай алғыр жігіт. Мен бүкіл әлемге жұлдыз болып кетпейтіріп тайып тұрайын. Ал мына жігіттің есімі Қасым, өзі сонда ұялшақ. Әне, қаш бара жатыр. Қасым, күте тұр, мен де барам. Ал мына ару мен құрбым, есімі Жұлдыз. Сен де қаштың ба не? Оларға енді тыныштық керек қой. Екеуін қараңдаршы, бір-бірін тауып қосылғанда, иә? Айтпа. Стефани, айтпақшы, Мұхит таныстыруды ұмытпасаңшы. Бұл жігіттің есімі Мұхит. Ат айтып тұрғанда көңілі теңіздей. Өзі әнді айтуды жақсы көреді. Стефани, сенің сөзіңе сәл түзетуің дейінші, Мұхит деген ол теңіз емес. Мұхит деген одан да үлкен су айдыны ғой. Мысалы, Атлант Мұхиты деп теңесең болады. Не дейді? Мұхит, Стефани, сендерге бір өтініш болып тұр. Бүгінгі кеште есте қаларлықтай қылып өткізу керек. Онда бүгін Стефани безендір жұмыстарымен айналысын. Иә. Одан кейін бізге алау жағу үшін отын жинау керек болып тұр. Сосын жаңбыр жауатындай болып кетсе, үлкен шатырларды дайындап қоюға жетті. Соны ойлап тұрмын, ауылдың көкпар жігіттерін шақырғызғанын ғой. Оба. Ауыл жігіттерінің таяғы дәмді болған сонша, қайта қайта іздейтін болсың ғой. Ал мақұл, онда мен кеш батпай тұрып осы әдемі табиғатқа видео түсіріп қайтайын. Жарайды. Ассалаумағалейкум, Қорған аға. Уағалейкум, ассалам. Үйге бара жатсың ба? Иә, сол жұмыстан. Дұрыс. Айтпақшы, екеуің айтатын бір жаңалығым бар. Иә. Бүгін ана Берік класстастарың бар ғой. Иә. Соның әйелі отаны қорған. Ана мемлекет тапсырған кілтті ота келінге табыстап едім, ай бір қуанып қалды ғой. Шымбағы? Иә. Ой, бұл бір керемет жаңалық болды ғой. Дос, сенің келгенің жақсы болды ғой. Әкем біраз тарқап қалды. Онда не тұрсыз? Жүрейік онда. Олай болса, аға, бота келем дегенше үйіне керек жарақтарын алып беріп бір көмектесе бермейміз бе? Міне, дұрыс айтады. Олай болса сұрам, сен менімен жүр. Жақсы аға онда. Жарайды. Үйде жолығамыз. Балалар, кешегі тапқан көне бұйымды зертханаға тексеруге сөйлесіп, орталық музейге өткізуге келісіп қойдым. Рас айтасыз, папай. Абай, сіз жылдам екенсіз. Әрине, ондай құнды жәдігер күнде табылып жатқан жоқ. Иә, дұрыс айтасыз. Бұл бұйым биылғы жылдың ең айтулы жаңалығы болғалы тұр. Айтпақшы, университет тарапынан сендерге алғыс хат дайындатып жатыр. Бұйырса, қалаға барған соң өздеріңді марапаттайтын болады. Апай, сіз шынымен де жаныңыз жомарт жансыз ғой. Иә, жадыр Алтайқызы. Сізге көп рахмет. Сосын бүгін кешке жақсы ойын-сауық кеш ұйымдастырамыз. Бізге қолдау көрсеткен ауылдың адамдарына алғыс айтып, ертеңі қалаға баратын боламыз. Thank you.
Стефани, мен сенен бірдеңе сұрағым келеді. Сен өміріңде ғашық болып көрдің. Жалпы ғашықтық сезімін сен қалай түсінесің? Сырым, сіз менен адамдардың қарым-қатынас жайында емтихан алайын дедіңіз бе? Жоқ, сұрақтан қашпашы. Сенің пікірің мен үшін өте маңызды. Ғашықтық деген ерекше сезім деп білемін. Оны бір ауыз сөзбен мен қазір сізге жеткізе алмаймын. Жарайды. Олай болса, мен саған айтайын. Сен тыңда. Жарай ма? Жарайды. Сіз айтыңыз, мен тыңдайым. Мен бір жанға ғашық болдым. Ол сондай мейірімді, әрі сүйкімді. Содан тоқтамай айта беріңіз. Неге білгеніңіз? Ол кім болды екен? Ол ерке және сұлу. Қазақ тілі маған сондай жағымды болып естіледі. Осы тілдегі сөздерді көбірек естігім келіп тұрады. Сонымен ол бақытты қыз кім болды екен? Ол сенсің, Стефан. Сенесің бе? Мен саған бір көргеннен ғашық болдым. Ой, кешіріңіз, мен сізді байқамай қалдым. Танысып қояйық, менің есімім Сырым. Менің есімім Стефани, Америка Құрама Штатынан келдім. Сырым мырза, сіз осы жер жайлы білуші ме едіңіз? Қандай жердесіз? Әрине, бұл менің туған жер. Анығын айтқанда, кіндік қаным тамған жер. Сырым, сізге шын жүректен үлкен рахмет айтқым келіп тұр. Оқасы жоқ, сіз де сұлу қызды құтқарғаныма мен де қуаныштым. Сіз бүгін мен үшін нағыз батыр болдыңыз. Сол үшін бетіңізден сүйге рұқсат етіңіз. Сен бүгін үй жаққа бармайтын ба едің? Жоқ, қазір емес. Осы сезімімді неше күннен бері ішіме тығып, қазір шешілуге бел болды. Ішкі түйсігім, Сырым, айт. Айта түс дегендей. Шынымен мені ұнатасыз ба? Бірақ мен де сізді ұнатамын. Ол туралы бір рет айтпақ болды едім, бір реті келмей қалды. Иә, мен де бірнеше рет тоқталып едім. Реті қазір келгендей. Осы сәтті ұзақ күттім. Сейтін сөзім осы мет. Қарашы, жан жақтың бәрі өте тамаша. Сенің сұлуғыңа қосылып, тіпті құлпырып кеткен сияқты. Иә, дәл солай сияқты. Маған ерекше сезім сыйлағанымыз үшін сізге көп рахмет. Бүгін тек сен ғана бақытты емес, мен де бақыттым. Екеуміз де бақыттымыз. Менің сізге көп нәрсе айтқым келеді, бірақ сіздің тілде керемет сөйлей алмай тұрмын. Сондықтан қазір қазақ тілінде көркем әдебиетті көп оқып жүрмін. Қазақ тілі екеумізге ортақ.
Эй, досым. Не болды? Анаң сағын көттім бе? А? Біз уақыт жоғалты олған сөйтіміз. Марат, жұмбақтамай айтшы. Не болды? Стефаниден айрылып болды. Оның ғашығын сырын. Жаңа ғана екі ғашық сырттарынан бақылап болды. Мен мүмкін сырым қорқытып өзіне қаратып болған шығар? Ой, жоғы. Стефанинің тіпті бақыттан бас айналып, басын сырымның иығына қойып, соның көргенше неге көз мағып кетпеді мен? Ғашықтың тілі тілсіз тіл. Көзбен көр де ішпен біл. Сүйісер жастар қатетпес, мейлің илан, мейлің күл деп. Данышпан Абай атамыз бекерге айтпаған екен. Сен одан да ән айтшы. Қоштасқым келмейді, қоштасқым келмейді. Бота, үйлерің құтты болсын. Е, осы сендердің жаңа үйлерің, қоныстарың жайлы болсын. Көп-көп рахмет сіздерге. Бұл жақсылықтарыңыз алладан қайтсын. Оны дегенің болды. Осындайда берік тосымызға қол ұшын соза алмасақ, жігіттігіміз есін емес пе? Е, дұрыс айтасың. Іште жаңа заттар бар. Бәрін сырым өз қолымен сатып алған. Қазір өзі таныстырады ғой. Оны қойшы, дос. Бұйыртса берік тосымыз ауруханадан аман-есен шыққан соң, түркілетіп тұрып, қоныс тойын жасайтын боламыз. Иә. Иә, ең бастысы Берік аман-есен оралсыншы. Ой, Берік деген сайдың тасындай мықты жігіт қой. Әлі ақ шауып кетеді, уайымдамай, бәрі жақсы болады. Иә, Бота, қандай да бір көмек керек болып жатса, қысылмай айт. Дос екеуміз көмектесуге әзірміз. Иә, міндетті түрде. Мына заттарды ішке кіргізіп қояйық, сендер көлікке отыра беріңдер, сосын ауруханаға жеткізіп тастаймыз. Иә, оның үстіне өндірістік тәжірибеге келген студенттерді қалаға қайту керек. Оларды да шығарып салуымыз керек. Иә, жүр. Thank you.
Стефани, не болды бірдеңен жоғалыптың ба? Ой, Марат, қойшы, саған қатысы жоқ. Стефани, сен осы таңдау жасаудан қателесімді ойламайсың ба? Марат, мен мазамды алмашы. Мен сені ештеңе сұрағатқан жоқпын ғой. Мен жайында қалдырш. Жарет, өзің білесің ғой. Сәлеметсіз бе, Жадыра ханым. Қуалейкум салам. Студенттеріңіз қалай, жолға дайындалып жатсыздар ма? Сәлеметсіз бе, Жадыра ханым. Қалдарыңыз қалай? Сәлеметсіз бе, досым. Сәлеметсіз бе, сырым. Я, сол, жолға дайындалып жатырмыз. Бізге тек сіздердің құлақтарыңыз тыншыталатын сияқты ғой. Оны дегеніңіз. Досым мырзам, сізге бір шаруам бар еді. Былай шығып сөйлесекші. Әрине, жүріңіз. Сізге көп рахмет. Оқасы жоқ оны дегеніңіз. Біз әрқашан көмектесуге дайынбыз ғой. Досым мырза, біз сіздерді әбден әуре сарсаңға салдық. Сол үшін кешірім сұраймын. Ондай-ондай болып тұрады. Жас болған соң олай болмаса да болмайды ғой. Ең бастысы бәрі дін аман қасыңызда уайымдамаңыз. Дұрыс айтасыз. Анашым, әкең неге ойланбай жатыр? Әлде ұйықтап жатыр ма? Қыз, әкең жақында оянады. Мен оған сенімдім. Анашым, ұламаңшы. Сен неге жылайсың? Әкешім, тұрыңшы. Бұда, қалай болды? Кім құлатты? Неге құлады? Балам жағдайы бір қалыпты ауыр. Алдындағы дай анализдер жақсы емес. Кішкене кешіктіріп алғасты. Неге маған айтпағасың? Неге мен білмей бұта? Сен мен тыңдаған кезім болды ма берік? Айтшы! Қашан болса кетіп қала бересің. Әй! Ояншы, үйге қайтайықшы. Үйді сатуға қойдым. Үй сатыла салысымен сен аяланып қалаға бар. Басы. Қызымыз тезірек емделу керек. Кинома болды. Кинома деймін болды. Қызым. Жылама. Жақсылап. Емделіп келер. Жыламаш, жыламаш. Жыламаш, қызым. Жыламаш, жыламаш, қызым. Мүзді қатысы. Қызым, әкем ойанды. Мен дәріге шақырып келейін, сен жаныңда бол әкем. Әкешім, қалайсын, мүзді қатысы. Сәлем, Стефани. Сәлем. Қалың қалай? Жақсы, өзіңіз қалайсыз? Жақсы, тәжірбе қалай өтіп жатыр. Өте күшті. Айтайын дегенім, қазіргі заманда біреу-біреуге артық қол ұшын созбайды. Сіз болсаңыз барлық жұмысыңызды сырып тастап, біздің жұмыстармен әуреге түстіңіз. Сізге сол үшін ризам. Тағы да рахмет айтам. Жоға, біз біздің жұмысқа да бәріне үлгере береміз. Қайта сізге көп рахмет. Сіз өзіңіз ғана келген жоқсыз. Тірі жарнама жасап, біздің ауылымызға көп деген туристерді бірге ала келдіңіз. Сізге көп рахмет. Иә, қалаға барған соң жергілікті туризмді дамыту үшін оқулықтарды түзету мақсатында жауапты адамдармен сөйлесетін боламын. Бұйырса, қауіпсіздікті қамтамасыз ету үшін де түрлі іс-шаралар ұйымдастырам деген ойда жүрмін. Дұрыс, Алла ісіңізге қуат берсін. Мақсатқа арналған мақсаттарыңызға жете беріңіз. Біз тек тілекшіміз ғой. Енді жолдарыңыз болсын. Жақсылықта кездесейік. Рахмет.
Не істеп тұр ана екеуі? Айттым ғой саған, қасқырдың аты қасқыр деп. Тұрған қара. Қанды ішіп. Ей, Мұхит. Бұлай жай кете салу мен үшін жеңіліс болады. Сен не істейін деп тұрсың? Ей, Марат. Сен қуасың ба? Ана сырым деген сұмырға жыным ұстап тұр бар ғой. Сары қыз ол бақыттан бас айналып жүр. Мен де жыным ұстап тұр ғой. Ерте не оларың кім білсін бар ғой. Балалар, тездетіп автобусқа отырамыз. Қоштасатын сәтке де жеттік. Хабарласып, фото жіберіп тұр. Жарай ма? Көріскенше жаным. Жақсы дегеніңіз болсын. Сырым, мен сізді сүйем, сізді асыға күтем. Есің жи. 19 миллион қазақтың ішінен саған бір қазақтың қызының бері маған ай. Ал, көзіңдер. Жақсы. Берік деген атыңыз атынсай болады деп сенеміз. Қазақ есімі тегінен тегін қоймайды ғой. Тезірек жазылса екен. Бізді асыраймын деп жүріп осындай жағдайға душар болды ғой. Ал дәрігер, не дейсіз? Жақсы жаңалық. Жолдасыңыздың жағдайы әлдеқайда жақсарды. Аллаға шүкір. Рахмет сізге, дәрігер. Аллаға шүкір.